Петропавлда тағы да апат болды. Бұл жолы 4 бірдей көп қабатты тұрғын үйдің мыңдаған тұрғыны мен облыстық балалар ауруханасы жылусыз және ыстық сусыз қалды. Шаһарда төтенше жағдай орын алып, жылу таратқыш желі істен шықты. Осы оқиға Советская көшесінде болған. Салдарынан жақын маңдағы көшелерді су басып, жол көлік қозғалысына шектеу қойылды. Қазір оқиға орнында 2 бригада, яғни 20-ға жуық адам жұмыс істеп жатыр. Энергетиктер апатты жақын арада қалпына келтіреміз деп отыр.